Координаталық түзу бойына төмендегі сандарды белгілеңдер. Алғашқы санымыз бізде 5 екен. Ол бізде 0-ден 0-дің оң жағында орналасқан. 0-дің оң жағында. Міне, белгіледік. Келесі, басқа түспен белгілейік. 3-тен 1. 3-тен 1 деп тұрғанымыз 0 мен 1-дің арасында орналасқан сан. Яғни біз 0 мен 1-дің арасын 3 бөлікке бөлеміз деген сөз. 1, 2. Сонда, мына 3-тен 1 бөлігі, 3-тен 2 бөлігі, мына 3-тен 3 бөлігі. Ал бізге керегі мына бөлік 3-тен 1. 3-тен 1. Келесі бізде минус 1/2. Минус 1/2 ол бізде теріс сан. Минус 1-ден кейін, минус 1-ден де теріс сан болып табылады екен. Яғни минус 1 бізде мында орналасқан болса, одан кейінгі 0, минус 0/2-ге тағы да теріс екен. Яғни мында орналасады. Минус 1/2. Келесі бізде 0. 0 оны біз бәріміз білеміз. Дәл ортасында орналасқан 0. Келесі бізде минус 2/4. Минус 2/4 бізде теріс сан. Яғни минус 2-ден кейінгі минус 2-міз міне тұр. 0-дің сол жағында минус 2-ден минус 3-тің арасын тағы да 4 бөлікке бөліп, соның бір бөлігін аламыз. Яғни мына бөлік. Оны біз белгілеп қояйық. Минус 2/4. Және соңғы бізде 4/1. 4/1 ол бізде 4-тен үлкен. Яғни 4-тен 0/1-ге 1-ге көп екен. Сонда біз оны 4 пен 5-тің арасын 10 бөлікке бөліп, соның бір бөлігін алады екенбіз. Міне 4/1. Осымен координаталық түзу бойында мына сандарды белгіледік.